саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады әлемде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін еревандағы электр қуат тарифтерін қымбаттатуға қарсы бірнеше күнге созылған наразылық акцияларына арменияның гюмри Ванадзор, аштарак Абавян, сисиян және спитак қалаларының тұрғындары да қосылды армения астанасының орталық көшелеріне орынығы болған мыңдаған бейбіт демонстрант маусымның 22-сінен бері тарамай биліктен электр қуатын қымбаттатпауды талап етіп жатыр наразы жұрт сәрсенбіден бері барикада құрып еревандағы ең үлкен магистральдің бірі багрямян даңғылын жауып тастады әзірше полициямен арада қақтығыс болған жоқ демонстранттардың алдыңғы шебіне шыққан депутаттар мен зиялы қауым өкілдері полицияның оларға күш қолданбауын қадағалап жүр наразылық танытушылар электр энергиясы бағасын 16 пайызға қымбаттату туралы үкімет шешімі жойылмайынша ереванның орталығынан кетпеуге бекінген оларды қолдаушылар гюмри Ванадзор, аштарак абовян сисиян және Спитақ қауларында да митинг үмдастырып жатыр белсенділер барша армения азаматтарын пәтерлерінде кешкі сағат тоғыздан онға дейін жарық пен электр құрылғыларын өшіріп электросеть армения компаниясын шығынға ұшыратуға шақырды елдің билігі дәл осы электросеть армения және ресейлік индеррао компанияларының өтініші бойынша электр энергиясы тарифтерін қымбаттату туралы шешім қабылдаған еді акцияға қатысушылардың айтуына қарағанда армения полициясының бастығы владимир Гаспарян шеру бейбіт түрде өтсе наразылық акциясын қуып таратпау және күш қолданбау туралы уәде берген маусымның жиырма үші күні полиция баграмьян алаңында отырған демонстранттарды тарату үшін сумен атқылаған еді сол күні екі жүз қырыққа тарта адам ұсталып жиырмадан астам журналист зардап шеккен еуропадағы қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымы демонстранттар мен журналистерге полиция шамадан артық күш қолданды деп мәлімдеген болатын ислам мемлекеті ұйымы сирияның түркиямен шекарасы түбінде тұрған кобани қаласына қайта шабуыл жасап қарулы қақтығыс кезінде ондаған адам өлді діни ультра радикал содырлар жанкештілер мінген екі көлік жарып оқ жаудырып отыз шақты адамды мерт қылды жергілікті белсенділер исламшыл содырлар кобани түбіндегі бір ауылда тағы жиырма адамды атып өлтіргенін хабарлады соңғы айларда Кобаниде ұзақ қоршауға алып ақыры басып ала алмай кейін шегінген ислам мемлекетін күрт жасақтары қаладан тықсырып тастаған еді бірақ бейсенбі күні содырлар кобаниге қайта таяды және бұл қаладан 270 шақырым жерде тұрған хассаки шаһарының бір бөлігін басып алды жарты миллион халқы бар хассакия солтүстік шығыс сириядағы ең ірі қала bbc дің хабарлауынша ислам мемлекеті ұйымының содырлары өздері орнығып алған ракка қаласына кіретін күре жолды күрт жасақтары жауып тастаған соң осындай жанталас іс әрекет жасауға мәжбүр болған париждің таксистері америкалық убер компаниясы әділетсіз түрде бағаны арзандатып өздерін бәсекелесе алмайтын жағдайға ұшыратты деп шағынып наразылық шараларын ұйымдастырып жатыр бейсенбі күні франция астанасындағы бірқатар таксист убер компаниясымен ынтымақтаса жұмыс істейтін басқа таксистер бағаны арзандатып өздерін әділетсіз түрде бәсекеден ығыстырып шығарды деп шағынып әуежайлар мен вокзалдарға баратын жолдарды да жауып тастады олар наразылық акциясы ретінде жол үстіне ескі көлік шиналарын үйіп өртеп жатыр ренішті таксистердің кейбірі полициямен жағаласып убермен жұмыс істейтін өзге такси көліктерін төңкеріп тастамақта болды америкалық убер компаниясы арнайы смартфон қосымшасы арқылы диспетчерсіз ақ клиенттер мен таксистердің ыңғайлы уақыт ыңғайлы орында бір бірін тез таба қоюына сеп болатын қызмет ұсынады сол себепті мұндай қосымша орнатқан таксидің құны да арзанға түседі әйткенмен уберге франциялық жергілікті таксистер өре түре келіп қарсы шығып жатыр былтыр франция соты бұл компанияны тіркелмеген такси жүргізушілерін клиенттерге жалғамауға міндеттеген убер соттың бұл шешімінің үстінен апелляциялық шағым түсірген бразилия мен парагвайдың инженерлері латын америкасындағы бірінші электр қуатымен ғана жүретін ұшақ жасап шығарды олар бұл екі орындық шағын ұшақ экологиялық таза технологиялар саласының дамуына зор үлес қосады деп үміттенеді Сорайы атты екі орындық электр ұшақты жасауға бразилия мен парагвай инженерлері үш жыл сарп еткен электр қуатымен ғана ұшатын шағын әуе кемесінің қанаты 8 метр фюзеляжы көміртекті талшықтардан жасалған сол себепті салмағы да жеңіл 650 жүз елу килограмм төңірегінде Шақтың электромоторы 6 литий полимер аккумуляторды қозғалтып тұрады заряды бір жарым сағатқа жетеді ал осы уақыт ішінде ұшақ сағатына 340 шақырым жылдамдықпен ұша алғашқы сынау кезінде сора е ұшағы әуеде тек 5 ақ минут қалқыды жоба авторлары сынақтың бір сәт өткенін мәлімдеді ұшақты жасаушы компанияның өкілі хорхе самек электр қуатымен жүретін жеңіл көлік жүк көлігі ұшақтар мен автобустар жасау арқылы газ бен мұнайға деген тәуелділіктен құтылып ауаны ластауды азайтуға болатынын кілері келгенін айтады мұндай электр ұшақтар еуропа мен азияда бұрыннан жобаланып келеді бүгінгі жаһан жаңалықтары осы тұста тәмам болды тағы жүздескенше күн жақсы